Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз қуат пен пайдалы әсер коэффициентіне байланысты есептер шығарайық. Бірінші есебімізде сақина тәріздес, шеңбер тәріздес жол бар. Радиусы 1000 метрге тең. Осы жолда машина қозғалып бара жатыр. Машинаның жанама, яғни осы шеңбер бойындағы үдеуі аға тең, 2 метр секунд квадратқа тең. Машинаның массасы берілген. Қанша уақыт бойы машина осы жолда тұра алады дейді. Уақытын табыңыз дейді. Егер бізде үйкеліс коэффициенті берілген болса, центр массасы өте төмен орналасқан, және де бүкіл дөңгелектеріне бірдей бірдей салмақ түседі. Бірақ машинаны айдайтын, оны жүргізетін ол екі артқы дөңгелек дейді. Яғни екі артқы дөңгелекке жалпы қандай реакция күш әсер етеді? mg бөлінген 2 күш әсер етеді. Сол үшін үйкеліс коэффициенті, үйкеліс күші, ол үйкеліс коэффициенті көбейтілген n-ға тең. Яғни μmg бөлінген 2-ге тең. Жақсы, бұл есеп тікелей қуатқа қатысы жоқ, бірақ жанама түрде қатысы бар. Яғни бізде бұлай қарай центрден itергіш күш, бұлай қарай бізде ма деген күш әсер етеді. Сол үшін осы екеуіне бұлай қарама қарсы үйкеліс күштер әсер етеді. Және жалпы үйкеліс күш бұлай қарай әсер етеді екен. Онда біз үйкеліс күштің екі коэффициентін табамыз. fx және fy дейік. fy ол бізде mv квадрат бөлінген r-ға тең. fx бізде ma-ға тең. Жылдамдық неге тең? at-ға тең, е? Және де бізде күш, үйкеліс күші fx квадрат қосылған fy квадратқа тең. Нені табайық? Mu квадрат, m квадрат, g квадрат бөлінген 4 үйкеліс күші тең болады m квадрат, a квадрат қосылған m квадрат, a-ның 4 дәрежесі, t-ның 4 дәрежесі бөлінген r квадрат. Осы жерде уақытты біз қалай табаламыз? Біз массалар қысқартып жібереміз. Уақыт t-ның 4 дәрежесі тең болады. Mu квадрат, g квадрат бөлінген 4 азайтылған a квадрат көбейтілген r квадрат бөлінген a-ның 4 дәрежесі. Осы жерден уақыт шамамен 27 секунд болады екен. Келесі есеп. Машина бір қалыпты жылдамдықпен, яғни 90 км/сағат жылдамдықпен көлденең жолдың бөлігімен, яғни горизонтальный бөлікпен қозғалып бара жатыр. Осы кезде бұл дөңгелектің осінен, яғни дөңгелектерден 25 киловатт қуат беріліп жатыр дейді дөңгелек. Одан кейін автомобиль радиусы 350 метр қисық жолмен алдыңғы жылдамдығымен жүре бастады дейді. Қандай үйкелістің мәндерінде, үйкеліс коэффициентінің мәндерінде осы екі түрлі жол жүру мүмкін дейді. Дөңгелектер сырғанамайды. Барлық дөңгелектің
төрт дөңгелек те үйкеліс күшімен көмектеседі деген сөз. Яғни бұл жерде жаңағы алдындағы есепте көрдік қой, бұл машинаны, адамды, кез келген нәрсені жүргізетін күш ол осы үйкеліс күші. Сол үшін бұл барлық дөңгелектермен әсер ететін болса, онда үйкеліс күші оның неге тең болады? Мю n, яғни n деген ол неге тең болады? mg-ға тең болады. Енді күш неге тең? Қуаттың жылдамдыққа қатынасына тең, иә? Бізде жылдамдық бір қалыпты ғой. Сол үшін күшімізді біздің бір қалыпты болады. Ал бұл есепте бұл күш үйкеліс күшіне тең болады. Үйкеліс күш бұл машинаны жүргізіп жатыр. Бірінші жағдайда түзу жолда P тең болады V көбейтілген мю mg. Яғни біздің күш осыдан үлкен немесе тең болу керек. Яғни бізде коэффициент қандай мәннен үлкен болса, бұл мүмкін. mg-v. Бұл шамамен 0,7 болады. Ал егер бұл қисық жолмен жүре бастаса, алдыңғы есептегідей бізде үйкеліс коэффициенті, үйкеліс күші неге тең болады? Былай қарай бағытталады. Бір бөлігі үйкелістің бір проекциясы mv квадрат бөлінген r деген центрден итергіш күшпен тең болу керек. Ал мына жағы ma деген күшпен тең болу керек. Сол үшін үйкеліс күші бізде неге тең? ma, тоқтайтыңыз, ma емес, бұл ma емес. Бұл бізде мынау үйкеліс күш. Үйкеліс күші, мынау бізде осы машинаны итеретін күш. Fs десек. Сонда үйкеліс күші жалпы квадраты неге тең екен? Fs квадрат қосылған m квадрат v-ның 4 дәрежесі бөлінген r квадрат. Сосын осы Fs p бөлінген v-ға тең болады. Үлкеніне тең болу керек. Онда мю үлкеніне тең p квадрат бөлінген v квадрат азайтылған, қосылған m квадрат v-ның 4 дәрежесі бөлінген r квадрат түбір асты бөлінген mg. Бұл кезде әлде қайда үлкен не керек екен? Коэффициент. Үйкеліс коэффициенті керек екен. Осы жағдайда ғана жүре алады. Келесі есеп. Автомобиль көлденең жермен v0 жылдамдығымен келе жатыр. Егер жүргізуші артқы екі аяқты блокировать ететін болса дейді. Артқы екі аяқты блокировать ететін болса, жол L1-ге тең дейді.
алдыңғы екі аяқты блокировать ететін болса, жол L2-ге тең. Ал егер барлығын блокировать ететін болса, жол неге тең болады дейді. Центр масса екі жақтан да бірдей қашықтықта орналасқан дейді. Екеуінде x деп алайық. Центр массасы екі дөңгелектің екі осінен де бірдей қашықтықта орналасқан. Енді бұл жерде екі жағдайда да жылдамдық, кинетикалық энергия неге айналады? Үйкеліс күшінен жұмысқа айналып кетіп тоқтайды. Яғни демек, бізде бүкіл үш жағдайда да жұмыс бірдей болу керек. Жақсы, енді бірінші жағдайды қарастырайық. Артқы екі аяқты блокировать етеді деген, яғни үйкеліс күші тек осы жақта ғана болады деген сөз. Мынау бізде N1 болсын. Мынау реакция күші N2. Бізде mg. Мынау mu N1. Так, мына қашықтық бізде h болсын. Мына қашықтықтарды біз білеміз, x екендігін. Так, біз бұл жерден N1 қосылған N2-ның mg-ға тең екендігін білеміз. Потом жұмыс неге тең болады? Mu N1 көбейтілген L1-ге тең болады. Үйкеліс коэффициенті. Ал енді сосын біз мына жерде центрге байланысты немесе так, N1. Біз N1-ді mg арқылы табу керек. Онда біз бүйтіп жасайық. Бұл жерде центрге байланысты момент күштері нөлге тең дейік. Онда не болады? Так, мына қашықтық бізде x-ке тең. N2x тең болады. N1 x қосылған mu N1 x. H. Онда бізде N2-міз неге тең болып тұр? N1 x қосылған mu H бөлінген x. Енді N2-ның орнына осын жазатын болсақ, N1 қосылған N2 ол N1 x қосылған mu H бөлінген x тең болады mg. Мынаған біз x-тан береміз. Сол кезде N1 бізде неге тең болады? mgx бөлінген 2x қосылған mu h болады. Сонда бізде жұмыс неге тең? Mu mgx L1 бөлінген 2x қосылған mu h. Енді екінші жағдайды қарастырамыз. Екінші жағдайда алдыңғы нүктелерді, алдыңғы дөңгелектерді блокировать етеді. Мынау N2 болсын, мынау mu N2. Бұл жерде N2 N1-ді әлбетте өзгереді. Басқа N1 N2 деп қарастыра беріңіздер.
Енді A2-міз неге тең болады бізде? Мю N2 L2, е? Демек, мына ортаңғы жағынан mg әсер етсе, осы нүктеге n1 қосылған n2 тең болады mg-ге білеміз. Сосын күштердің моменті 0-ге тең. Яғни n1 x қосылған мю n2 h тең болады n2x. Сонда n1 неге тең? Мю h минус мю h қосылған x көбейтілген n2 бөлінген x. Сосын орнына қояйық бұл жерге. Сонда n2 қосылған x азайтылған мю h бөлінген x n2. Оған x-тен береміз. Бұның барлығы бізде mg-ге тең болады. n2 сонда mgx бөлінген 2x азайтылған мю h. Значит, работа бізде мю mgx l2 бөлінген 2x азайтылған мю h. Енді үшінші жағдайда екі жақтан да бізге екі үз күш әсер етеді. Мынау мю n2, мынау мю n1. Мына бізде жұмысымыз A3 неге тең болады? Мю n1 қосылған n2 l. Ал n1 қосылған n2 бұл жағдайда да mg-ға тең. Сол үшін мю mg l болады. Мю mg l. Так, жақсы. Енді біз мына бүкіл жұмыстардың бір-біріне тең екендігін білеміз, е? Мю mg x l2 бөлінген 2x азайтылған мю h тең болады. Мю mg x l1 бөлінген 2x қосылған мю h. Так. L1 мен L2-ның қарым-қатынасын арқылы біз x пен мю h-тардың қарым-қатынасын тауып аламыз. X L2 тең болады 2x азайтылған мю h. Мю mg тең болады. Мю mg x L1 бөлінген 2x қосылған мю h. Алар қысқарады. Сонда 2x L2 қосылған мю h L2 тең болады 2x L1 азайтылған мю h L1. Бұл жерде мю h L1 қосылған L2 тең болады 2x L1 азайтылған L2. Мұнда мю h-тың орнына біз былай жазсақ болады. 2x L1 азайтылған L2 бөлінген L1 қосылған L2. Жақсы, онда енді мына теңдеуге жазайық. Мю mg l тең болады. Мю mg x l2 бөлінген 2x азайтылған 2x көбейтілген l1 азайтылған l2 l1 қосылған l2. Бұған l1 қосылған l2-ден береміз. Сонда жауабымыз бізде mgx l2 l1 қосылған l2 бөлінген 2x l1 қосылған l2 азайтылған l1 минус плюс l2 болады, е? Бөлімі қысқартады. 2 l2 шығады жауабы. 2 l2. Сонда x қысқарады, l2 қысқарады. Бұл мю mg l-ға тең болады. Мю mg-лар қысқартып жібереміз. Біріне тең десек. Сонда бізде l неге тең болады? L1 қосылған l2 бөлінген 4. Яғни 11 метр болады. Так, келесі есеп. Тауға қарай қозғалатын болса максимальный жылдамдығы v1-ге тең.
Ал таудан төмен қарай қозғалатын болса, максимальный жылдамдығы v2-ге тең. Екі жағдайда да максималды қуатын қолданады деп ойласаңыздар, осы машинаның жай көлденең жолдағы максимальный жылдамдығы неге тең дейді. Тура сондай қысыммен, тура сондай қуатпен. Бұл затқа әсер ететін күш жылдамдыққа пропорционал деп есептеңіздер дейді. Енді тауға қарай қозғалып бара жатқанда оған қандай күштер әсер етеді? Бұлай қарай бізде mg синус альфа қосылған k v1 квадрат деген күш әсер етеді. Осы бізде максималды күш болады. Сонда бізде максималды күшіміз неге тең? Қуаттың v1-ге қатынасына тең. Яғни қуат бөлінген v1 көтерілген кезде mg синус альфа қосылған k v1 квадрат болады. Төмен түскен кезде қалай болады? Былай артқа қарай әсер ететін күш k v2 квадрат, алдыға қарай mg синус альфа әсер етіп жатыр. Алдыға қарай әсер ететін күшіміз ол p бөлінген v2-ге тең. P бөлінген v2 ол k v2 квадрат азайтылған mg синус альфа болады. Ал горизонтально жүріп бара жатқан кезде оған әсер ететін кедергі күші ол k v0 квадрат. Ол p бөлінген v0-ға тең. Сонда p бөлінген v0 тең болады k v0 квадрат. Енді осы үш теңдеуден тауып аламыз. Сонда 1 мен 2-ні бір-біріне қосып жіберсек не болады бізде? P бөлінген v1 қосылған v2 тең болады k v1 квадрат қосылған v2 квадрат. Так, осы жерде келесі бетке көшейік енді. P 1 бөлінген v1 қосылған 1 бөлінген v2 тең болады k v1 квадрат қосылған v2 квадрат. Сонда p бөлінген k бізде неге тең екен? Мынаған v1-ден, мынаған v2-ден береміз. Сонда v1 квадрат қосылған v2 квадрат v1 v2 бөлінген v1 қосылған v2 неге тең? p бөлінген k ол v0-дің кубына тең. Жылдамдығымыз v1 квадрат қосылған v2 квадрат v1 v2 бөлінген v1 қосылған v2-ның 3-тен 1 дәрежесіне тең екен. Енді мына жақсы, енді келесі есепке көшейік. Автомобиль толық қуатын қолдана отырып 400 килограмм массасымен R радиусы 500 метр повороттан өтіп бара жатыр дейді. Максимальный қысымы жылдамдыққа қатысы жоқ дейді. P max-қа тең дейді. Енді ауаның кедергі күші жылдамдыққа пропорционал. Пропорционалдықта берілген бізде. Коэффициенті де берілген. Максимальный жылдамдығын табыңыз және де график сызыңыз дейді. Так, енді бұл повороттан өтіп бара жатса, былай қарай. Оған әсер ететін кедергі күші
артқа қарай болады. Бұлай қарай повороттан центрден итергіш күш mv квадрат бөлінген r әсер етеді. Және осы күштерді қарама қарсы бағытта бізде үйкеліс күші болады. Үйкеліс күші кішіне тең мю mg, біздің жағдайымызда. Және де қысым бізде неге тең? Қысым ол бізде мынаны итеріп атқан мына күш бар ғой, f көбейтілген жылдамдыққа тең. Ал ол f бізде альфа v-ға тең, сосын альфа v квадратқа тең қысым. Так, енді осы жерде альфа квадрат v квадрат қосылған. m квадрат v-ның 4 дәрежесі бөлінген r квадрат кішіне тең мю квадрат m квадрат g квадратқа тең болады. Бұл жерде квадраттық теңдеу шығып тұр. Яғни біз v квадратты x деп алатын болсақ, m квадрат r-ның 4 дәрежесі x квадрат қосылған альфа квадрат x азайтылған мю квадрат m квадрат g квадрат тең болады 0-ға. Сонда мынау бізде a-ға тең, мынау b-ға тең, мынау бізде с-ға тең. Так, және де біз осы жерден жылдамдығының несін тауып көруге тырыстық мына. Так, v квадрат ол x қой бізде. X неге тең? Минус альфа квадрат плюс түбір асты альфаның 4 дәрежесі қосылған 4 көбейтілген m квадрат бөлінген r квадрат мю квадрат m квадрат g квадрат бөлеміз 2m квадрат бөлінген r квадратқа. Сонда бізде мына жерден не шығады? Жылдамдық тең болады. Түбір асты. Так. Альфа 4 дәреже, r-ның 4 дәрежесі бөлінген 4, m-ның 4 дәрежесі қосылған m квадрат, r квадраттар қысқарады. Жоғары жақта r квадрат, мю квадрат, g квадрат қалады. Азайтылған альфа квадрат, r квадрат бөлінген 2, m квадрат. Яғни бізде бұл максимальна жылдамдық неге тең болып тұр? 50 метр секунд. Яғни осыдан жылдамдық аса алмайды бізде. Ал егер қысым бізде максимальный қысымнан аз болса, онда альфа v квадрат кішіне тең альфа v максимум квадрат болады. Жылдамдығы кішкене тең Pmax бөлінген альфа. Осыдан альфа. Мұны екеуі бір-бірімен бір нәрсе ғой, бір теңдеу ғой. Енді
максимальный мәнінің қысымға байланысты графигін сызыңыз дейді. Яғни максимальный мәні бізде неге тең болып тұр? Жылдамдығының максимальный мәні 50 метр секунд, яғни Vmax-қа тең болып тұр. Сол кезде альфа Vmax бұл бізде максимальный не болады? Қысым, одан аса алмайды. Оған дейін бұл жерде альфа V квадрат функциясымен өзгереді. Альфа V квадрат тең болады P-ға. Жақсы, енді келесі есеп. Автомобиль массасы 1 тоннаға тең, үйкеліс коэффициенті 0,1-ге тең. Барлық дөңгелектері жүргізеді. Күш kV квадратқа тең. Осыған ұқсас есеп шығардық. Қандай максимальный жылдамдық болады дейді. Және де сол жылдамдық қалай қысымға байланысты өзгереді дейді. Графикті сызыңыз. Так, бұның күші, итеретін күш, неге үйкеліс күшіне тең болады, яғни бұл жерде кедергі күші бар, сосын бұнда үйкеліс күші бар. Точнее, бұны жүргізіп атқан күш, кешіріңіздер, өте грубый ошибка кетті. Жүргізіп атқан бұны машинаны бүкіл нелерді жүргізетін күш дедік қой. Ол біз мына жаққа қуат береміз, айналдырамыз. Жүргізетін күш осы үйкеліс күші. Значит, mu mg тең болады kv квадратқа. Яғни біздің күшіміз, максимальный күшіміз белгілі. Сол үшін біздің сол кездегі жылдамдығымыз да белгілі. Ол mu mg бөлінген k-ға тең. Сонда біздің қуатымыз, қуат неге тең? N тең болады үйкеліс күш көбейтілген жылдамдық. Яғни үйкеліс күш ол mu mg-ға тең. Жылдамдығымыз біздің mu mg бөлінген k-ға тең. Так, бұл жерде mu квадрат, mu'дің кубы n куб mg куб бөлінген k-ның түбір астысы болады. Ал бізде жылдамдық, енді kv квадрат көбейтілген v, бұл n-ге ғой. Сонда v куб не болады? N бөлінген k. Бізде жылдамдық, сонда n бөлінген k-ға байланысты бұлай өзгереді екен. Бірақ максимальный жылдамдығымыз белгілі. Максимальный. Мынау біздің максимальный жылдамдығымыз санын қоятын болсақ, шамамен 71 метр секунд болады. Онда біз графикті сызамыз. Графикте жылдамдықтың, максимальный жылдамдықтың қуатқа байланысты өзгеруі. Яғни бізде ең көп жылдамдық 71 болыпты ғой. 71 кезінде қуатымыз біздің 70 киловатт болып тұр. Значит, осыған дейін бұлай жаңа функциямен өзгереді. Одан әрі қарай жылдамдық өзгермейді екен. Жақсы, осымен сабағымыз бітті. Сау болыңыздар.